Құрығы ұзын құзырлы органдар Қордай оқиғасына қатысты жалған ақпараттар жариялаған үш азаматты анықтапты. Оларға зорлық-зомбылыққа шақырды деген айып тағылып отыр. Бейбіт елдің берекесін қашыру қай жағынан қарағанда да ақтауға келмес ауыр қылмыс. Қарабастың қамы, отбасы, ошақ қасының мәселесі әркімде болады әрине, бірақ отанның тағдырына ортақ жауапкершілікті қайда қоямыз? Қордай ауданындағы қазіргі жағдай қандай? Жергілікті тұрғындар үйлеріне оралып жатыр ма? Қырғыз Республикасына өтіп кеткен азаматтардың қаншасы елге қайтты? Отқа оранып қираған ғимараттарды қалпына келтіру жұмыстары басталды ма? Осы және өзге де өзекті сұрақтарға тілшілеріміз жауап іздеді. Келесі материалға кезек берсек. Қордай ауданындағы оқиға бойынша 25 қылмыстық іс қозғалды. Қазір жаппай тәртіпсіздік, сөлтіру, бұзақылық, билік өкілдеріне қарсы күш қолдану, заңсыз қару жасау, бөтеннің мүлкін зақымдау деректері бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қақтығысқа қатысқан бірнеше адам қамауға алынған. Қазір ведомствоаралық тергеу тобы сотқа дейінгі тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қамауға алынғандар бар. Алайда олар туралы ақпарат жария етуге жатпайды. Ауыр және аса ауыр санаттағы қылмыстар жасалды. Жүргізіліп жатқан сот медициналық және сот криминалистикалық сараптамалары өте көп. Қақтығыста 185 азамат зардап шеккен. Олардың 34-і ауруханаға жатқызылған. Жарақат алғандарға көмектесу үшін елордадан білікті нейрохирург Серік Ақшолақов пен травматолог Мейрам Баубеков те көмекке барған. Ауруханаға түскендердің ең жасы 17-де болса, үлкені 79-да. Оқиға кезінде 10 адам қайтыс болды. Қайтыс болған азаматтардың отбасына мемлекеттік комиссия көңіл айтып, көмек көрсетті. Күні кеше Масанчи ауылындағы қираған үйінділер астынан тағы бір адамның мәйіті табылды. Мәйіттің жеке басын анықтау үшін сот медициналық сараптама тағайындалды. Жалпы алдын ала есеп бойынша Қордай ауданында болған оқиға салдарынан шамамен 1,7 миллиард теңге шығын келген. Оқиға кезінде 39 тұрғын үй, 20 коммерциялық нысан және 47 автокөлік өртенген. Ауылдарды тазалау жұмыстарына 250 адам және 53 бірлік техника жұмылдырылып, барлығы 680 тонна құрылыс қоқысы шығарылыпты. Жамбыл облысының әкімі оқиғаға қатысты жарияланған төтенше жағдайдың не себепті техногендік сипатта екенін түсіндірді. Ол жақта көптеген тұрғын үйлер қираған, өрт болды. Солардың барлығын қалпына келтіру үшін техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Бұл жерде әлеуметтік сипат жоқ. Біз бірінші кезекте үйлер мен сауда нүктелерін қалпына келтіріп, жолдарды тазартуға жетпіз. Қаза тапқандардың отбасыларына заң бойынша әлеуметтік көмек көрсетілетін болады. Қордай ауданындағы жағдай қазір тұрақталды. Әлеуметтік нысандар мен сауда орындары қайта ашылды. Қазіргі уақытта 55 дүкен, 3 дәріхана, 14 жанармай құю бекеттері іске қосылды. Масаншы, Ауқатты, Сөртөбе ауылдарындағы білім беру мекемелері жұмыс істеп тұр. Бұл елді мекендердегі 9 білім ошағы мен 7 балабақшада 12 мыңға жуық бала оқып тәрбиеленуі тиіс. Мектептердегі жасалып жатқан жұмыстар жаңағы мұғалімдер тарапынан, ата-аналар тарапынан үгіт насихаттарын жүргізіп, ана шетке Қырғызстанға өтіп кеткен ата-аналарға хабарласып, кеше өзі де легі басталған Қырғызстаннан кіріп жатқан. Кешегі қарағанда бүгінгі балалардың саны 500-ден асты. Жанжал кезінде біраз тұрғынның құжаттары жоғалған. Қазір оларға ыңғайлы болу үшін жылжымалы халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істеп тұр. Бүгінгі күнге дейін 400-ден астам адамның құжаттары қалыпқа келтірілді. Сондай Қырғызстанға өткен тұрғындар үйлеріне оралды. Оларды эпидемиолог мамандар жіті тексеруде. Қордай ауданында 4 арнайы бекет қойылып, оған мониторингтік топ жұмылдырылған. Қордай ауданы бойынша 40 мыңнан астам адам өткен екен, соның ішінде температурасы бар қызуы көтерілген адамдар тіркелген жоқ. Егер де қызуы тіркелген жағдай болатын болса, оларды тез арада оқшаулап, өздерінің алгоритмі бойынша әр құзырлы мекеме өздері қызметін атқарады. Ауданда ақсақалдар кеңесі құрылды. 6 ауылдың ақсақалдары бас қосып мәмілеге келді. Енді жергілікті қариялар мен ауданның беделді азаматтары тәлім-тәрбие түсіндіру жұмыстарын тұрақты түрде жүргізуге атсалысады. Осы үшін қоғамдық келісім кеңесі құрылды. Туған қазақ, орыс, татар деп бөлуге болмайды. Бәріміз бір шаңырақтың астында отырмыз. Осы жердің дәмін, суын татып ішіп отырғаннан кейін осы жердің сөзін сөйлеуіміз керек. Бәрімізде ешкім басқа ештеңке айтып жатқан жоқ, бөтен. Бірлік болса тірлік болады.
қоғамдық келісім кеңесі Қордай ауданында тұратын барлық ұлттардың арасында бірлік рухын нығайту үшін бірлескен мәдени-спорттық сипаттағы ойын-сауық шараларын ұйымдастыру міндеттемелерін алды. Мақпал Мадиярова, Руслан Бақытбек, 7 күн.